Петропавлда 12 жасар ер бала суға кетіп мерт болды. Қайғылы жағдай 5 тамыз күні сағат 16:00 шамасында болған. Есіл өзеніне шомылуға барған жасөспірім шомылуға тыйым салынған жерде суға түспек болған. Жасөспірімнің денесін жедел құтқару жасағының қызметшілері сол судан алып шықты. Қазіргі таңда оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Мальчик 2009 года рождения. Областта жыл басынан өзен көлдерде 19 адам суға кетіп мерт болған. Оның 5-еуі бала. Төтенше жағдайлар департаментының мамандары қала тұрғындары мен қонақтарына судағы қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтап, тыйым салынған жерлерде суға шомылуға болмайтындығын ескертеді. Жыл басынан төтеншеліктер алдын алу мақсатында 3000-нан астам рейдтік іс-шаралар өткізген. Облыста жыл басынан өзен көлдерде 19 адам суға кетіп, мерт болған. Мұның 5-еуі бала. Төтенше жағдайлар департаменті мамандары қала тұрғындары мен қонақтарына судағы қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтап, тыйым салынған жерлерде суға шомылуға болмайтындығын ескертеді. Жыл басынан төтеншеліктер алдын алу мақсатында 3000-нан астам рейдтік іс-шаралар өткізген.